Al Алматыда коронавирус ошақтары 100-ден асып кетті. Нақтыласа, қалалық орталық клиникалық аурухана, бірнеше жатақхана мен бір қатар тұрғын үйлердің бөліктері карантинге жабылған. Олан Нарынбек кеңірек баяндайды. Карантинге жабылған подъездердің бірі Байзақов көшесі 190-шы үйде орналасқан. Пәтерлердің көпшілігінің терезесі аулаға қарайды екен, сондықтан ауланың қарсы бетіне мынандай үлкен билбордты іліп қойыпты. Бұл жерде әкімдік санитарлық эпидемиологиялық қызметтің, емхананың және жергілікті полиция қызметінің телефондары жазылған. Егер де тұрғындарда қандай да бір сұрақ туындаса, бірден осы мамандарға хабарласып, тиісті жауапты ала алады. Подъезде 15-ке жуық пәтер бар. Тұрғындардың айтуынша, инфекция бір отбасынан шыққан. Сондықтан біраз уақыттан бері оқшаулауда отыр. 1-2 күнде карантиннің мерзімі де аяқталады. Жемішіде көкеністі көбірек қолданып, иммунитетімізді көтеріп жатырмыз. Жағдайымыз жақсы. Үй карантині аяқталса да, жөн жосықсыз далаға шықпауға тырысамыз. Мүмкіндігінше үйде отырамыз. Уважаемые жители Бастандықского района, проводится дезинфекционная обработка подъездов. Ал бұл 24-ші маусым көшесі. Бұл үйдіңде бір тұрғыннан COVID-19 анықталған. Сондықтан кіреберіс карантинге жабылып, есік алдына күзет қойылды. Тұрғындардың ас-ауқатын волонтерлар жеткізіп береді. 11 апрельден карантинде. Азық-түлікті алдында әкеп ағамыз. Пока жеткілікті, вообще волонтерлар істеп жатыр. Телефондарын берген чаттан. Сол чаттан шақырамыз. Олар келіп, есік береміз тамағымыздың керекті заттарын. Bizim karama karşı korşeden, padezden koronavirüs anıqtaldı. Korşağı alınuda. Алматылықтарға жақсы таныс, бұрынғы Алғабас, қазіргі Зерделідегі 5 үйдіңде кіреберісі карантинге жабылды. Жалпы инфекция ошақтары Алматының 8 ауданында анықталды. Әсіресе Әуезов ауданында көп. Дегенмен тұрғындар еңсесін түсірмей, жағдайға сабырмен қарап отыр. Уақытты да тиімді пайдалануға тырысып бағуда. Магистратурада оқимын и программист болып жұмыс істеймін. Жұмыс удаленно көштік, барлығымыз үйден жұмыс істеймін. Сабақ кешке қарай өзіміздің программасы бойынша өтеді. Алматыда оқшаулауға алынған үйлердің күрт көбейіп кетуінің себебі инфекцияның жасырын ошақтарын белсенді түрде іздеп жатқандықтан, дейді әкімдік өкілдері. Ал инкубациялық кезеңі аяқталған, 40 үйден карантин алынып тасталды. Ұлан Нарынбек, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматыдан.